Ақтөбеде жасардың құрылыс жасақтары жыл бойы жұмыс істейтін болды. Бұрын олар тегі жаз маусымында ғана еңбекке тартылатын еді. Жалпы өңір студент жасарды жұмыспен қамту жағынан көш бастап тұр. 14 жыл ішінде жасыл ел мен атамекен құрылыс жасағында 50 мыңнан астам студент еңбек етті. Бұл жобаға жұмыссыз жүрген жастар да қатыса бастады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Құрылыс жасағында қыз балалар аса ауыр жұмыстарды атқармайды. Оларға кірпішті реттеп жинау, әктеу мен сырлау сияқты міндеттер жүктелген. Ал ер балалар күрделі жұмыстарға көмек береді. 18-19 жастағы студенттер осылайша өз еңбектерімен ақша тауып жүр. Ай сайын үзбей жалақыларын алады. Екінші курс студенті Арайлым Серік қызы екінші жыл қатарынан жұмыс істеп жүр. Бір жағынан еліме деген үлес қосатын болсам, екінші жағынан ата-анама қаржылай көмек көрсету жағынан жұмыс жасап жатырқ. Яғни біздің жалақымыз айына 55-60 мың аламыз. Осы жылы мен, яғни осы екінші ай істеп жатырмын. Жалпы бұл шай каникул кезінде істелетін жұмыс. Студенттерге ең тиімді жұмыс болып табылады, өйткені бұл жердің жұмыстары ауыр емес. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша үй салып жатқан құрылыс компаниялары жыл сайын студент жасақтарына жұмыс береді. Бұл жоба олар үшін де тиімді. Ұсақ түйек жұмыстарға жастар қолғабыс етеді. Ай сайын біздерге 30 студент келеді, үйлерінде жатпай ата-аналарына қолғабыс береді бір жағынан өздеріне де студенттер болғасын киімдерін салмақ-салмай ата-аналарына киімдерін, кітап құралдарын өздеріне алады. Біздің компания қазір 8 подъезді 216-дан 2 үй салып жатыр 3-ші микрорайонда. Былтырғы 2017 жылы Ақтөбе облыстық штабы республика деңгейінде бірінші орын иеленді. Ішкі саясат басқармасы арқылы, табиғатты қорғау ресурстар басқармасы арқылы, құрылыс басқармасы арқылы 5500 жасты жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Қазіргі таңда 4,5-дан астам жастарды жұмыспен қамтып болдық. Мына тамыз айына 650 жасты жұмыспен қамтамыз деп жоспарланып отыр. Жыл бойы жұмыс атқар жұмысшы жастарымыз. 16 жастан 29 жасқа шейін біздер жыл бойы жұмысқа ала береміз. Биыл жастар лагерлердің аумағын абаттандыруға атсалысты. Сондай ақ бірнеше әлеуметтік жобаның іске асуына көмек берді. Бұдан бөлек қаланың жасыл белдеуін жаңғыртуға және көше тазалығын қадағалауға қатысып жатыр. Еңбек маусымы аяқталған кезде 80 үздік студент Астанаға қыдырып барады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе хабар 24.